YouTube'dan қалай ақша табамыз? Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Осы сұрақты маған Instagram-да жаңадан келіп жатқан оқырмандар көпсі қойып жатады. YouTube-дан қалай ақша табамыз? Қалай табыс табамыз? Ақшаны кім береді? Жаңа YouTube-дан ақша табу өтірік пе деген сияқты сондай сұрақтарды қойып жатады. Осы видео сәл ұзақта болуы мүмкін. Жақсылап жайғасаңыз, мен сізге YouTube-дан ақша табудың екі түрін, яғни жұмыс істейтін екі түрін айтатын боламын. Оның біріншісі YouTube-дың тікелей өзінен майнсет арқылы ақша табу, яғни сіздің видеоларыңыз арқылы просмотрға YouTube ақша төлейтін болады. Оны қосу үшін екі шарты бар. Бірі 1000 подписчик жинау керексіз өзіңіздің каналыңызда, екіншісі жаңағы сіздің видеоларыңыздың қаралымындағы барлық қаралым саны 4000 сағаттан асу керек. Мысалы үшін 1 сағаттық видеоңызды алатын болсақ, бір адам сіздің видеоңызды қарайтын болса, жаңа 1 сағаттық видеоны басынан соңына дейін қарайтын болса, сол 1 сағат болып саналады. Ал сізге 4000 сағат жинау керек болады. 4000 сағат дегенде бірінші тесіп отырған болсаңыз, сізге қиын болып көрінуі мүмкін. Ол оңай нәрсе. Сіздің видеоларыңыз егер де қызықты болатын болса, оны көп адам қарай беріп, әрі-әрі рекомендацияға шығатын болса, сіздің бір видеоңыздың өзі бір күннің ішінде 200-300 немесе 500 сағат жинап отыруы мүмкін. Егер де сіздің видеоларыңыз қызық болатын болса, адамдар бір-бірімен сол видеолармен бөлісіп, әрі қарай тарап кететін болса, сондай хайп дейді ғой, былайша айтқан кезде. Сондай рекомендациядан көп шығатын видео болатын болса, сіздің 4000 сағат жинауыңыз өте жеңіл болады, тезірек болады. Бір аптаның ішінде жинап алуға болады. Ал кейбір адамдар оны 5-6 айлап немесе кейбірлерінікі 8 айға созылып кетеді. Ол барлығы видеолардың қызықсыз болуы, саны көп болса да олардың сапасы жоқ болатын болса, 4000 сағат жинауды қиынға соғатын болады. Бұл майнсетсаға қосылып ақша табу жолы, яғни сіз майнсетсаға қосылу үшін осы екі шартты орындау керексіз. Бірі 1000 подписчик жинау керексіз, екіншісі 4000 сағатта. Және видеолардың барлығы өзіңіздікі болу керек, авторский болу керек. Себебі ол видеолардан нарушение немесе басқа біреудің видеосын алып тұрып салатын болсаңыз, яғни ол жақта нарушение жоқ деп келуі мүмкін, бірақ ол видеолардың барлығы басқа біреудікі болатын болса, ол кезде майнсетсаға қоспай қалуы мүмкін. Себебі ол видеолар YouTube-та бұрын салынған болуы мүмкін. Ол кезде сіз біреудің авторский правасын бұзған болып есептелесіз. Және YouTube-ты қазір кезде алда өте қиын. Ол бұрын біреудің видеосын салып монетизацияға қосып табыс тапқандар да болды. Одан кейін олардың монетизациясын өшіріп тастады. Яғни басқа біреудің видеосы екенін YouTube түсінетін болды. 100% сіз өзіңіздің авторский видеоларыңызды түсіргеніңіз дұрыс болады. YouTube-тан просмотрдан ұзақ уақытқа табыс тауып отырамын десеңіз. Егер де басқа біреудің видеосымен монетизация қосатын болсаңыз, ол да ұзаққа созылмауы мүмкін. Себебі 1-2 айдан кейін монетизация өшіріп тастайтын болса, оған таңғалмай қойыңыз. Себебі YouTube басқа біреудің видеосы екенін біліп қоятын болады. Авторский праваны өтіп кетудің жолы бар. Жаңа YouTube-тың ережесіне сай. Тек өзінің белгілі бір ережелері бар. Сол ережелерді қолдана отырып, белгілі бір инструменттерді қолдана отырып, біреудің видеосымен табыс табуға болады. Ол отдельная тема, яғни бөлек әңгіме. Оны да түсіндіріп отыру үшін біраз уақыт керек. Курсымда бар. Курсыма жарнама жасап отқан жоқпын. Мен сіздерге осы табыс табудың бір жолын айтып жатырмын. Яғни 100%-дық сіз видеоларыңыз өзіңіздікі болу керек. Яғни авторский право өзіңізде болса, ол видеоларға сенімді болып отырасыз. Тіпті сізге монетизация қоспай қалатын болса, апелляция арқылы бұл видеолар өзім түсіргенмін, маған монетизация қосыңыз деп полный видеоны монтаждаған барлығын көрсетіп, сіз апелляция арқылы өзіңіздің правоңызды қорғай аласыз. YouTube ондай сізге мүмкіндік береді. Бұл бір түрі YouTube-тың табыс табудың. Ал екінші түрі бұл тауар сату немесе өніміңізді сату арқылы YouTube-тан табыс таба аласыз. Мысалға Instagram-да киім сататын немесе белгілі бір телефон сататын сондай магазиндер Instagram-да солай қарап отырып аласыз ғой. Мысалға өзіңізге бір кроссовка ұнайтын болса, Instagram-да бір магазиннің Instagram қарайсыз. Дәл сол сияқты YouTube-та өзіңіздің өнімдеріңізді түсіре отырып YouTube арқылы да сатуға болады. Мысал үшін бірнеше нишаны айтатын боламын. Ең бірінші мысал ол автобазар түсіру. Яғни автобазарда түсіріп, әр сенбі жексенбі күндері базарға шығып, дәл сол күндері базарға шыққан машиналарды түсіріп, қандай состояние ішіндегі хозяиндермен сөйлесіп, қаншаға бересің деген сияқты сол видеоларды қарап отырып, әрі майнсетсаны табыс табуға болады, әрі тек қана сол ересек адамдарға арналған канал болғаннан кейін, дәл сол көлікке қатысты канал болғаннан кейін, сіз запчасть сататын өзіңіздің бутигіңіз болуы мүмкін, немесе басқа да бір қызмет болуы мүмкін. Мысалы сіз эссошник болатын болсаңыз, эссода жасайтын жұмысшылар да өзінің жұмыстарын видеоға түсіріп табыс таба алады. Мысалға монетизациядан бөлек те табыс табады. Себебі сол видеоларды көріп, сен қай қаладансың, қай жердесің деген сияқты, мен саған барып осы көлігімді жасатайын деп едім номерін алып, тікелей клиенті болуы мүмкін. Себебі мысалға бір көліктерді бір көріп қалдым, бір ескі, менде Mercedes 124-ті кузов білетін шығарсыз ер адамдар, сондай көлік болды. Жақында ғана бір видео маған рекомендация шығып қалды. Ол көлік менде жоқ, бұрын сатып жібердім, бірақ сондай ішіндегі моторын жаңағы әрі бері ремонттап көргеннен кейін білетін едім. Өзім емес, жаңағы источниктер ремонттаған кезде қандай
запчасы деген өзіңнің көлігіңде енді қарайсың, қандай запчастар бар деген сияқты. Сол видео маған қызық болды. Мысалға, сол жігіт бір ішіндегі лайфхак айтып жүрді, есімде жоқ қандай запчасы екенін көргеніне біраз уақыт болды. Соны қарап, машина оталмай тұрды, содан кейін бір нәрсе істеді, содан кейін оталды. Қазір уже көліктің ішіндегі запчастардың аттарын білмеймін онша. Сол естіген мысалға мен өзімде сол көлік болатын болса, баратын едім. Осы өзімнің қаламында болатын болса, оған баратын едім. Сен осы көлікті жақсы білетінсің ғой, мен көлігімді қарап бересің бе, ішінде не бар деген сияқты. Подписшыңыз 500-ден 1000-ға жетпесе де, 500-600 болса да, сіз солар арқылы табыс таба аласыз. Жаңағы 500 адамның хотя бы 1-2-сі сіздің қалаңыздан болып, әрі олар дәл сондай көлік болатын болса, сізге клиент ретінде баратын болады. Тек қана ол источниктер, СОД сетін жігіттер, тек қана ол бір машинені ремонттамайды, басқа да көліктерді барлық запчастарын біледі. Яғни дәл сол сияқты сізге клиент бола алады. Және тағы да бір мысал, қазір кезде футблогерлер өте көп, әйел кісілер үйінде отырып ақша табудың бір жолы осы футблогер, яғни торттар жасап немесе бір рецептерді түсіріп соны салады. Дәл сол YouTube арқылы олар мастер-класс көрсетіп немесе соны рецептерін сатып немесе бір қаладан болатын болса, дәл осы тортты қарап отырып әйел кісілер, жаңа көрермендер, осы тортты тапсырыспен маған жасап бере аласың ба, қай қаладансың деп дәл солай заказ беру мүмкін. Номеріңді қалдырсаң, сенімен тікелей байланыссам деген сияқты, солай ары қарай екі ортада қатынас болып, ары қарай клиент болып өнімін сата алу мүмкін. Өнім сату дегеніміз тек қана бұл затпен ғана шектелмейді, сонымен қатар инфомен де. Мысалға, ипімен айналысатындар қазір көбейді осы Қазақстанда, блогерлерден, тағы да басқа қызмет сатулардан да сондай қызметтер ұсынып, өзінің өнімдерін, қызметтерін сатып жатыр. Тағы бір мысал келтіре кетейін, өзімнің басымнан өткен оқиға. Осы жақында ғана бір досым хабарласты, кәсіп айналысы деп жүр екен, бір YouTube каналда жіберді, осы каналда қарап жүресің бе деп өтінген болатын. Қарасам, 700 шақты подписчигі бар. Осы бауырлас Өзбекстандағы өзбек елінің, өзбек бауырларымыздың жасап жатқан бизнес екен. Олар жаңағы кір сабынды жасап шығаратын станоктар жасайды екен, және оларды сатып, өздері сол сабын сатып, сондаймен айналысады екен. Сол бизнесті бүгешесіне дейін барлығын білетін сол өзбек бауырларымыз екен, солардың каналы. Солардан станокты заказ бергісі келген екен. Қарасам 700 подписчик, оған ешқандай монетизация қоспайды. Сол 700 подписчик арқылы да өзінің станоктарын сатып жатыр. Жаңағы досым заказ берді, шамамен 1000 шақты доллар ма сондай тұрады екен жаңағы станок. Қарап отырсаңыз, монетизацияға жетпей-ақ өзіңіздің өніміңізді түсіріп, сол ары қарай YouTube арқылы сатып отырасыз. Тіпті шетелден де алып жатыр. Қара ойласаңыз, Өзбекстанның ішінде де өзінің жаңағы бауырлары сатып жатқан шығар. Тіпті Қазақстаннан да оған заказдар, яғни тапсырыстар түсіп отыр. Дәл сол сияқты өзіңіздің өніміңізді түсіріп, басқа елдерге немесе осы Қазақстанның ішінде де доставка арқылы сатсаңыз болады. Тіпті өзіңіздің Инстаграмыңызға кіргізіп, өзіңіздің өнімдеріңіздің коллекциясын салып қойсаңыз болады. Егер де тағы да осындай өнімдерді қарайтын болсаңыздар, Инстаграмға өтіңіз деген сияқты тікелей жарнама салып отыратын боласыз. Жаңағы каналда қарасам, видеолардың просмотрлығы 1000, 2000, 3000 сондай сияқты, жаңағы көп емес, бірақ оның барлығы 1000 просмотр дегенде кәдімгі көпсі дәл сол салаға қызығатын, ішіндегі 20-30 таза клиент болатындай адамдар болуы мүмкін. Мысалға 700 подписчик деген бұлай жетқан кезде көп. Мысалға, сіз үйіңіздің есік алдыңызда 100 шақты адамды жинап көріңіз, соның өзі 100 подписчик та бұлай жетқан кезде. YouTube-та 100 подписчик деген, ой мынау 100 подписчик деп ойлауыңыз мүмкін, бірақ сіз 100 адамды жинап көріңіз, үйіңізге бір қонақты 500-ін жинап көрсеңіз, кәдімгі тойханаға сиятын, ресторанға сиятын адамдар ғой 500 деген. Бұлай жатқан кезде 500 деп YouTube-ның ішінде аз болып көрінуі мүмкін, бірақ сол 500-дің өзі, соның жартысы, яғни 250-і сізге тікелей клиент болатын болса, оның өзі YouTube-тың монетизациясынан да артық ақша таба аласыз. Яғни сіз тек қана YouTube-тың ішінен монетизацияға жетемін деп асығып, жаңа 1000 подписчикке жетсем деген сияқты, маған тіркел деген сияқты олай өтінім жасамайық. Тек қана өзіңіздің өніміңізді түсіру арқылы да YouTube-тан табыс таба аласыз. Яғни сіз өзіңіздің өніміңізді, бағана айтқандай, жақсылап жарнама жасап, жаңағы қалай жасау керектігін,
ол станокты ол видеоларында атқарып жатқан механизм барлығын түсіндіріп көрсетіп жатыр. Дәл солай сіз оны алғаннан кейін сіз бірден қолданып кете аласыз, яғни дәл сол сияқты адамдарға өзіңіздің көзіңізбен жаңағы көрерменнің көзімен кәдімгі дұрыстап түсіндіріп айту керек. Мысалға сіз өзіңіздің видеоңызды түсіріп болғаннан кейін өзіңіз міндетті түрде қарау керексіз, басқа адамдарға көрсету керексіз, қай жерінде қате болды, соның барлығын басқа адамдар сізге қателіктерін айту керек. Себебі көрермендер олар кәдімгі басқаша көрерменнің көзімен қарайды, сол кезде сіздің қателіктеріңізді көретін болады. Ал егер де сіз тек қана өзім мен видео түсірдім болды барлықтан қарау керексіңдер деген сияқты, ондай сөз жоқ. Ең бірінші қасыңыздағы адамдар сізге сыншы болу керек, сіздер басқа адамдарға көрсетіп қателіктерді түсіру керексіздер. Көбісі былай ойлайды, монетизация қосқаннан кейін бір видео түсіргеннен кейін сразу миллион доллардың үстіне жатам, сразу мыңдаған доллар сондай айлық алып отырамын деген сияқты. Жоқ, олай емес. Осы барлығы сразу бірден болмайды. Кез келген жұмыстың өзінің тәртіппен, дисциплина дейді орысша айтқан кезде, сол тәртіппен жасалып отыру арқылы сіз әрі қарай нәтижеге жететін боласыз. Жаңағы өзіңіздің сататын өніміңізді сразу бір видеоға салып тұрып сразу оның мың штугын сатып тастамайсыз. Дәл сол сияқты кәдімгідей басқа қандай салада қандай өнімде болса да оның барлығын бірте бірте видеоларды түсіре беретін боласыз. Әр өніміңізді бөліп қойып жоспарлап сол жоспар бойынша түсіріп отыратын боласыз. Немесе сізде жоспар бітіп қалатын болса видео контент түсіруге өзіңіздің тікелей конкуренттеріңізді іздеп табыңыздар. Сол конкуренттер қалай түсіріп жатыр, не түсіріп жатыр, дәл сол сияқты шамалы ұқсайтындай қылып солай өзіңіздің идеяңызды түсірсеңіз болады. Және де айта кететін маңызды фактор, сіз видеоны осы жылы түсіріп қойтын болсаңыз, тек оны тек бір апта немесе бір ай ғана қарап арғай уже ешкім қарамай қалады деген сөз жоқ. Бір видеоны түсіріп қойтын болсаңыз, сізге алдағы 2-3 жыл, 4 жыл, 5 жылдықта да сол видео актуальный болатын болса арғай қаралып кете береді. Мысалға маған бір жыл бұрынғы түсірген видеом әлі күнге дейін табыс әкелуде. Дәл сол сияқты сіз бір видеоны түсіріп қойтын болсаңыз, ол уақыт өте қарала беретін болады. Егер де хайп ниша болатын болса, өткен жылы бір музыка шыққан болатын, барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Жаңағы ұйқым келмейді деген сияқты сол өлең, ол сразу осы бір апта немесе екі аптаның ішінде хайп болды. Сразу 4 миллион просмотр деген сияқты сол миллион просмотрға жетті. Одан кейін резко былай жатқан кезде азайып кетті. Әрі қарай да қаралуы мүмкін, бірақ ол хайп нишаға жатады. Ал егер де сіз өзіңіздің кәсібіңізге немесе белгілі бір стабильный нишаға, денсаулыққа байланысты немесе мотивация немесе бизнес саласына байланысты сондай бір видео ниша таңдайтын болсаңыз, ол стабильный ақша келіп отыратын болады. Ол монетизацияның өзінен табылатын ақша. Тіпті жаңағы өзіңіздің өніміңізді түсіріп отырып та әрі қарай 1000 подписчик жаңа 4000 сағат жиналып әрі қарай монетизациядан да және монетизациядан да ақша тауып отырасыз, әрі қарай өзіңіздің өніміңізді сатып отырып екеуіне де табыс таба алатын боласыз. Оның барлығы сіздің таңдаған нишаңызға байланысты болады. Сіздің видеоңыз келесі жылы немесе 2 жылдан кейін де әлі сұранысқа ие болатын болса, әлі де сіздің видеоларыңыз монетизация арқылы ақша тауып отыратын болады. Ол нишалар көбінесе поисттан ізделетін. Мысалға қазір кезде көбінесе қазақша нишалар әлі аз ғой. Техникаға байланысты заттарды біз как открыть, как бірдеңе жаңағы Windows-ның ішіндегі как установить Windows, Windows-ты қалай установка жасауға болады деген сияқты дәл сондай запростарды орысша тереміз. Қазір кезде қазақша нишалар көбісі бос тұр, сондықтан да кез келген өзіңізге жақын, өзіңіздің жұмысыңызға немесе кәсібіңізге жақын нишаны таңдап әрі қарай түсіріп кетсеңіз болады. Дәл осылай сіз осы екі түрлі табыспен де тауып отыра алатын боласыз. Бірі жаңағы монетизациядан, екіншісі өніміңізді немесе қызмет тағы да басқа нәрселерді сату арқылы. Осы видео сіздерге пайдалы деп ойлаймын. Егер де сізге пайдалы ақпараттар болған болса, осы видеоға лайк басуды және арнама тіркеп алуды ұмытпаңыздар достар. Бұйырса алдағы уақытта тағы да пайдалы YouTube жайлы ақпараттар шығып отыратын болады. Аманшылық болса, Алла қаласа әрине. Барлықтарыңызға сәттілік, YouTube-пен айналысыңыздар. Осы 2023 жылы Қазақстанның YouTube-ының дамыған кезеңі, яғни заманы болсын. Барлықтарыңызға сәттілік, барлығыңызға рекомендация.